Елімізде бизнесті қолдауды жүйелі түрде жасау керек дегенмен олар мемлекетке қол жаюды жиілетсе бәсекелестікке төтеп бере алмайды деді ұлттық банк басшысы. Сондай-ақ кредиттің маңызы жоғалуы мүмкін. Кез келген бизнес түрі тоқырауға ұшыраса үсті-үстіне несие алып банкрот болу да ғажап емес. Сондықтан дәл қазіргідей аумалы төкпелі уақытта кредит алудың һәм берудің жөнін білу керек деді Ғалымжан Пірматов. Мемлекет әрқашан бизнеске қайта-қайта көмекке келе беретін болса, онда жаңа кредиттің маңызы да жайлап жоғала бастайды. Біз бизнесті нарықтық шарттармен несие алуға ынталандыруымыз керек. Әрқашан мемлекеттің көмегіне қарап отыратын бизнес негізі ұзақ мерзімде бәсекелестікке жарамай да қалуы мүмкін. Сондықтан біз үшін жаңа мен айтқандай макроэкономикалық тәртіп керек. Инфляцияны төмендетуіміз керек.